көңіл күй қайда кетіп қалды, кімге жалға беріп қойдың? Өзімді кішкене жайсыз сезініп тұрмын. Не болып қалды? Іштеге болған жоқ, бірақ білмеймін, бір іш құрылысым бір ауырып тұр ма, сондай бір. Ай, шіркін, бір бар ғой, ана кәдімгі қазының сорпасынан бір ішсең, жаңағы майы бетінде қалқып тұрған, ішіне қаймақ қос. Бір тілім қазыны жаңағы бауырсақтың ішіне салып жібер. Жоқ, керек емес. Сонда ішек қарның ауырмайды. Ойламаймын, одан бетер жаман болатын сияқтымын ондай. Неге? Сол бүгін тамақ ішкенмін ғой, содан кішкене ауырып тұрмын. Ең соңғы рет неше жасыңда ет жеп едің? Жасымда? 2 жыл бұрын. 2 жыл бұрын, е? 2 жыл бұрын. 2 жыл болды ет жемеген. Сол еске түсірсеш. Жоқ, рахмет. Жоқ, бар ғой, енді мүмкін шынымен де ағзаң айтып жатқан шығар, енді шөп шалаң түсінемін, пайдалы шығар, бірақ енді тек қана ол емес қой деп. Неге? Ет жемейтін адамдар бар ғой, әлемде 2-ның бірі ет жемейді. Біздің Қазақстанда ғана шығар ол. Бірақ шетелге шықсаң, 2-ның бірі ет жемейді. Енді олар жылы жақта жүрген адамдар ғой, бізде енді суық жақта жүргеннен кейін бізге ет қажет. Сізге қосыламын, мен негізі осы жақ Алматы қаласына көшіп келуім себебі негізі күннің кішкене көзі көп болғандықтан, мен негізі Астанада тұрдым ғой. Сондықтан осында күннің көзі көп болсын деп. Сен кішкене қателеспісің қала таңдауында. Сен Майамиге көшуің керек еді. Бұйырса көшемін. Тым болмағанда Шымкентке көшу керек еді. Иә, немесе Ташкентке. Күннің көзінің көкесі сол жерде. Бірақ бар ғой, жаңағы елестетемде, елестетші мысалы, қарлы боран, Семей, қойша, жаңағы шөбін жеп алды да боранға, мал бағуға шығып кетті. Қайтып оралмайды ғой ол, сосын сол жақта қалады ғой. Жарайды енді, ең қызығы таңдаған, осы қызды таңдап келген үміткері де кәдімгі бар ғой, бауырсақты тіліп, ортасына қазыны салып, кәдімгі қаймаққа батырып жейтін бір қазақтың кәдімгі мынандай бір жігіті де қандай арнау дайындап келіпті, Медетбектің өзін шақырайық. Келіңіз. Медетбек, қош келдіңіз. Бүгін домбырасы шығыпсыз ғой. Иә, бүгін халық енді сұхбат бер, пікірін тыңдайық дегеннен кейін. Қой, бұл мен кәдімгі бір арнау күтіп отыремін. Келесін мен айтайын енді арнауды. Қап, болмай қалды. Арнау емес, бір өзі сөйлесінші, арнау деген мен үшін бір жаттанды нәрсе сияқты көрінеді. Мен естіген кезде бір шынымды айтсам, бір маған қатты не істемейді, маған кәдімгідей сөзбен сөйлеген ұнайды. Оның ішінде де мағына бар. Арнау деген кәдімгі сөздің ішінен маржандарын теріп алып жеткізу. Жоқ, бар ғой, бірақ енді кәдімгі сөзбен сөйлегенде мен үшін ерекше. Сен сол арнаулардың қанша пайызын түсіндің айтылған сөзден? 80. Қойш. 80 ба? 40 шығар? 80 жоқ. Мен қазақ тілін жақсы білемін, өте жақсы білемін. Және арнау тыңдаған кезде жалпы фон болып кетпей ме сен үшін жаңағы әр сөзін өліп аласың ба? Жоқ, емес. Мен зейінім қатты, мен оқып атқанда... Онда айтып берші, қалай саған қандай арнау айтты? Неге теңедіңіз? Мен өткенде арнау жазып жіберген, сол арнаудың ішінде даже мен бауырларымды да қосып жіберген. Бауырларымды мақтап жіберген. Мәссі. Сосын жаңағы бұл кісінің ерекше бір қасиеті, түсінде аян беріп, сондай нәрселерге қатты жақын екен да. Осына келерден бұрын маған келгені кәдімгі түсінде көрген екен. Мәссі. Жалпы білмеймін, мен сондай нәрселерге сенем десем де болады. Не деген құдірет. Бүгін ұйықтадыңыз ғой? Ұйықтадым. Демек, Лаураның бүгінгі беретін жауабын да білесіз ғой? Иә. Енді кездесулер болды. Иә. Видео түсірілді. Иә, видео түсіріп жіберген еді мен. Солай ма? Онда көрейік онда бәріміз. Сенсіз арман бекер қой, көңіліңмен сырласу. Өмір саңа екен қой, кездесу мен қоштасу. Қиналсаң да көнерсің, басқа түскен тағдырға. Жаным оған не дерсің, жеткізбесе арманға. Енді маған сен берілесің. Сені ұмыта алар емеспін деп біз қатысушыларды шығарып салушық, сен үміткерлерді шығарып салайын дедің ғой. Жоқ, айтам да негізі. Мен зейінім мықты, сөздің мәнін ұғам.
әр әннің мәнін ұғам деді де сіздің видеоңызға кездесумен қоштасу жазып. Енді өзі сөйлесінші, айтсыншы, мен туралы білмеймін. Жалпы бүгін сөйлегенін қалап тұрмын, осы кіз тыңдағым кеп тұр ше. Ал сөйлеңіш, мен видеодан түсінгенім бойынша Лаура сізге гүл сыйлады, сіз Лаураға балмұздақ сыйладыңыз. Өйткені гүл сіздің қолыңызда, неге екен білмедім. жоқ мен сыйлап жатқан кезімдегі мо. Иә, қолына мен сатып қойып, өзім балмұздақ жеп тұрған негізі ол кезде. Иә, балмұздақ жеп. Гүлді беріп қойған. Ұстай тұрыңыз дегеннен кейін ұстай тұрған. Сен екі қолмен екі затты ұстауға үйренбегенсің ғой. Дұрыс. жоқ қой, ет жемейді. Ет жемейді ғой. Негізі Бір көп қазы жеріміз ет жесең. жемесе де көп жеріміз ұқсайды екен негізі. Солай ма? Шай ішетін жері. Аха. Мысалы мен де самаурын шайын жақсы көремін ғой, ауылда өстік бәріміз. Иә. Бұл қыз да шайды жақсы көреді екен. Шай ішіп отырып сұхбаттасқан кезде кәдімгі тереңінен. Сонда сен пәтерде самаурын жағасың ба не? Жоқ, мен Жоқ, ауылға ауылда. барған кезде өмір маған самаурынға шай құйып береді, маған әжелерім. Әжелерің саған шай құйып бере ме? Сен әжелеріңге құйып бердің орнында. Не деген қыз деймін де? Бізде Өте ұқсайды енді екенсіз. самаурынға қою кішкене қиындау да, біз оны білмейміз әлі. Мен білмеймін өзім шын айтсам, көтере алмаймын. иә. Өйткені қаз жемейді. Оның несі қиын, ішіне отынды саласың да кәдімгі жағасың. Енді білмеймін. Сөйтіп, иә, жарайды. Жаңағы гүлді арқалап жүрдіңіз, содан барып тамақтандыңыз. Қандай екен Лаура? Сөйлеңіш деп отыр. Иә, ашық енді, ашықтық өзіме тартқан. Сырласып, мұңдасып. Мұңдасып талдық, иә. Қандай мұң бар өмірлеріңіз? Енді почти жақын ақпарат. Бір-бірімізден ештеңе жасырған жоқпыз деп ойлаймын мен. Жас қаншақ? Бір-бірімізден ештеңе жасырған жоқпыз. Жасырған жоқпыз. Иә, енді. Тереңіне зерттедім, в общем. Қандай мұң бар екен енді? Ау. Мұңдасып дедіңіз ғой, қандай мұң шақтыңыз? Мұңдастық енді. Анасын уайымдайды екен. Мен енді Не үшін уайымдайды? анасы может алыста болғаннан кейін сағынып жүрген шығар деп өзім ойлаймын енді. Астанада екен ғой қазір. Иә, мен отбасым туралы бәрін біледі десем болады, өйткені мен ютубта кішкене мамамның видеосы бар да, сол көріп жаңағыдай мамамның кішкене сырқатын жайлы бәрін білген, отбасым туралы бәрін сұрап, менді білмеймін, өте маған көңілін жақсы аударды, сондықтан айтып отқан шығар деп ойлап отырмын. Иә, мен анам туралы айтып отқан кезде қатты беріліп тыңдады, себебі бұл кісінің анасы жоқ болғандықтан ба, бәлкім сол кезде бірдеңелер айтқан етін анасы туралы. Бірдемелер? Бір нәрселер. Бір нәрселер. Иә. Қалай, бір нәрселер деп айтқан жоқ қой, айтты ғой енді. Қалай сен Жоқ, сағынам деген сияқты. Анамды қанша уақыт көрген жоқпын, және де әжесінің қолында өскендігі туралы, анасына жақын бола алмағаны туралы, сол туралы кішкене. Бұның бәрі жаңағы Камиланы маникюрдан күтіп отқан кезде, солай ма? Иә, біз сол күні келген болатын, негізі біз ол кезде шығуға шықпайтын едік. Бұл кісі сыртта күтіп тұрған кезде біз Камиламен енді бірге жүреміз ғой, бір үйге барғандықтан Камиланы қасымызда енді бірге алып жүреміз, бірақ біз оны сол күні маникюрге тастап кеттік те, өзіміз ары қарай тамақ ішіп, тамақтанып қыдырған болатынбыз. Сол кезде көп нәрсе айтылды десем болады, әңгіме. Түсінбедім, Камиланы не үшін жандарыңызға алып жүрсіздер? Иә, бір үйде тұрамыз ғой біз. Мен, мысалы, қымбатпен бір үйде тұрамын, бірақ мен қазір жұмыстамын, ол қазір басқа жақта. Бірақ екеуміз де бір үйде тұрамыз. Негізі жалпы бірінші күндері Камила маған мен сені құрбым болғандықтан басқа кісімен жібермеймін деп шыққан болатын. Одан кейін бұл кісіге мен уже Біреу қатын алып қашса, Қоқабай қоса қашыпты деген сияқты ғой. Жоқ, жалпы мен ойлаймын, жалпы ол дұрыс, себебі өзінің құрбысын уайымдағанда тұрған не бар екен? Мен ойымша дұрыс. Деді де өзі маникюрға кіріп кетті, өздеріңізді қалдырып кетті ма ақыр аяғында. Ол кісі вообще наушникте отырады, біз екеуміз сөйлесіп отырамыз, видео түсіріп береді, бізге зато күшті әдемі видео түсіріп берді. Қандай қызық өмір деймін де, Камиланікі сонда не істеп жүреді сонда? Қасымызда наушникпен жүреді. Өткенде Камила үміткермен отырған кезде де Лаураға дәл сол сұрақтарды қойғанбыз. Сен не істеп жүрсің ол ортада деп. Өзі Лаура бірге барып 2 секундтық видео түсіріп берді Камиламен үміткеріне. Сол кезде сондай сұрақ пайда болған бізде. Сен не істеп жүрсің деп. Жалпы одан кейін қосылмайтын болдым Камиланың егер несімен баратын болса. Талаптардың қатарына қосып қою керек қой деймін. Лаураға менің қасымда үнемі +1 Камила жүреді, Камилаға менің қасымда Лаура жүреді деп. Келген үміткерлерге. Жоқ, соны айтып. Қыздар кішкене ойламайсыңдар ма? Жігіт мысалы сіздерді кездесуге шақырады. Бір адамның алдында айта алмайтын дүниелері болуы мүмкін. Сезімін біреудің алдында аша алмайтын шығар. Жоқ, енді айтыңызшы. Бекер жүргенше кем дегенде қолдарыңа май шам ұстап жүрсеңдерші кәдімгі. Мен куәгермін не болғанын. Жоқ, жалпы орынды айтып жатсыздар, иә. Бірақ сұрасаңызшы сіз ол кісіден. Мен мысалы сұрап отырмын. Қарашы мысалы, мен айтпек. Қызды бір жаққа шақырайын дейсің, иә? Мысалы бір жалақы түседі,
ой, кәдімгідей бір күшті мейрамханаға апарайыншы ал. Әрқайсымыз бір 15 мың теңгеден тамақ ішейікші, бір 30 мың теңге шығады деп ойлап отқан кезде, тағы да бір плюс 15 мың келеді қасына. Камила есімді, иә? Бұл кішкене бір ыңғайсыз ғой, иә? Енді бірінші кездесу емес, жаңағы бөлек отырып, сырласып, кәдімгі мән жайды біліп, адаммен жанымыз бір егіз бе, егіз емес пе деп талқылағаннан артық не бар? Бірақ үнемі куәгерлер жүреді қастарында. Жарайды, сонымен кездесу мен қоштасу деген видеоны көрдік. Шынымен қоштасу бола ма, жоқ әлде әңгіме кездесу жайлы ма? Жарнамадан кейін алыстамаңыз. Өткенде ғана Камила ортада үміткермен отырған кезде бұл тақырып талқыланған еді. 100 сұрақ қойылды. Лаура, неге үшінші адам болып барасың сен? Неге жеге өздерін жібермейсің деп талқылағаннан кейін мүмкін Лаура оны түсініп, өзінің кезегі келген кезде Камиланы ертіп жүрмейтін шығар деп ойлаған едім. Жоқ, бірақ сонда да екі қыз бір-бірінен айырылар емес. Камила ертіп жүрген жоқ, мен Камиланы ертіп жүрдім. Содан кейін Камила маған вопрос етті. Содан кейін кездесуде біз өзіміз жүрдік тек қана, иә? Ұнады ма Медетбек екі қызбен қатармен кездесу? Жоқ, жолдан тұсқап жүрді ғой қыз. Үй жағына қайтып кетіп жүрді. Солай ма? Дальше біз өзіміз кездесіп. Ол қайтып кететін болса, не үшін барады? Жететін жеріне жетіп алсын дедім. Солай ма? Сіздің көлігіңіз бар ма? Иә, көлігім бар. Жаңағы қоғамдық көлік ретінде пайдаланып жүр екенсіңдер ғой. Жарайды, сыйластық несі ғой енді. Иә, ол енді болады, дұрыс қой. Тиіскеннің жөн екен деп тиісе берме дейсің ғой. Жарайды, қатысушылар тиіссін онда, өте керек. Менде сұрақ бар еді, иә. Медетбек, сізге сұрағым жаңа аян деп айтып өттіңіз ғой, сондай өзіңіздің бір қасиеттеріңіз бар ма негізінде? Көріп келдіңіз ба, көргендігіңіз ба, қалай айтып? Енді жалпы осы түс дейміз ғой, енді біз қазақта айтады ғой. Кейбіреулер айтады енді түс түлкінің боғы неше түрлі айтып жатады ғой, бірақ негізі түс бұл мұсылман адамға негізі 3 түрлі жағдайда беріледі екен. Бұл біріншіден шайтани түстер, екіншісі қиял ғажайып түстер, үшіншісі осы Алла тағаланың тарапынан берілетін аяндар. Енді кейде бір мен өзім түстің бәрін ажырата білемін. Бір жерде жүріп жаңағы болған оқиға түсіне кірсе, бұл жаңағы қияли түстер дейді ғой. Ондайлар да болады да кейде. Бірақ біреу қайтыс болса, демек мысалы жолда кететін болып, ертең жол жүретін болып, ГАИ тоқтататындай жағдай болып, жаңағы дажаны жазып атады, қол қойатын жер бар ғой. Соға дейін түсіме кіреді мен ашын айтқан кезде. Олар бір аян деп ойлайсың ба? Түнде түсіме кіріп еді, білем, ГАИ-ге түстім ғой, мен ештеңеге ренжімейін деймін да. Мен өйткені бәрін сезіп отырамын. Демек, ол түстеріңіз келесі күні келіп отырады, иә? Келіп отырады. Ондай күндер болды. Яғни мен ойлаймын, бұл Алла тағаланың тарапынан келіп отырған бір таза аяндар деп есептеймін өзім. Өйткені мысалы ГАИ-ге түсетін түсіме кірсе, именно сол болады айтыр обязательно. Алдын алуды ойламадыңыз ба, мысалы, түсіңізге ГАИ-ға тоқтатқан иә, алдын аламын деп ойлайсың, бірақ болады да по-любому. Ол бәрібір қашып ол маржин жасамасаң да бір болады деп айтыр. Демек, аян ол тағдырға жазылып қойған нәрсе, иә? Тағдырда жазылған, иә. Түсінікті. Сонда Алла тағала ГАИ-ді не үшін түсіңізге кіргізеді? Білмеймін енді абайласын, бірақ абайласын дегенде сондай жағдай болғанда действительно сөйтіп бір ГАИ-ге түсіп, сонда ойлаймын, түнде түсіме кіріп еді осы жағдай. Бәрібір болатын жағдай екен ғой деп өзім ойладым. Ештеңе айта алмаймын. Жоқ, ондай дүниені мен түсініп отырмын, өйткені ондай дүние менде де бар. Бұл аян дейді ондай негізінде, бірақ сенің жорғаныңа байланысты екен ол дүние. Мен түсінгенім, мысалға сен бір адамды көріп қалсаң, өмірінде бірдеңе болайын деп тұрғанын көрсең, одан оянғаннан кейін соны болады ғой, мысалға көрдің да, өзің аузыңмен айтып қаласың, әй бір жаманшылық болайын деп тұр ау деп айтсаң, сол дүние болып қалады екен да, мен соны түсіндім, және де ондай дүние менде де болып тұрады, әсіресе жақын адамдарымда жақын арада не болайын деп тұрғаны мен түсіме алдын ала кіріп тұрады. Сол себепте өте көп өмірде ойланып кететінім сол. Мен сол нәрсені ойланып кетемін, айту керек пе екен мына кісіге, сол дүниені айтпау керек пе екен деп қатты ойланамын. Айтпай қалсам, өкінемін соны айтпай қалғаныма. Өйткені өте қатты бір история болды. Біз вообще 10 жыл бұрын көшіп кеткен ауылдан бір көршіміз болған. Айта кетейін енді бір 2-ақ минут. Көршіміз болған, онымен араласпай кеткенбіз, түсіме кірді да ол кісі. Үйінде қатты жаурап отыр екен да, мен соны түсімде көрдім жаурап отқанын. Одан анам азандадым, ана осы кісі вообще тұрып жатыр ма сол жақта, қалай араласасың ба десем, иә араласып тұрамын дегенде тұрып жатыр сол ауылда әлі деп. Бәрі жақсы ма ол кісі деп едім, иә жақсы деді. Одан кейін 3 күн өткен жоқ, ол кісінің өмірден өткенін мама айтты, жеткізді, және де үйінде от жанбай қалғандықтан қатып қалған екен.
сол дүниені ана маған звондап, ойбай Құндыз сенің ең бар, мен оны енді түсіндім, алдынан бір айтқан кезде мән бермейтінен, бірақ ең бар секілді, сол себепті жорған кезде түсті, жөнінен жоршы, болмаса да тіпті білмеймін, іштей сақташы деймін, мен сенен қорқа бастадым деп анам сөйтіп айтты. Мәссаған, ал сізге мысалы тек қана гаидің протоколдары кіре ме, жоқ әлде бәлкім енді қалай бір мысалы гаидің протоколы түске кіргені ешқандай кәдеге жарамайды. Мысалы бір доллардың курсы мысалы кіре ме түсіңізге? Мысалы көтеріліп кетеді дегенде ертерек хабарласақ? Жоқ, мысалы мен ондай ақша туралы нәрселер ақша болып кірмейді. Маған басқалай кіреді ол, короче. Өзім солай жорайын да, мен түс жору деген нәрсені көп оқимын ғой. сол мен айта кеткім Содан кейін мысалы бір кісі қайтыс болса, тура сол таңға жоқ айтады, не қыласың, оянбайсың ба? Бәлем қайтыс болып кетті деп түсіме кіреді ғой. Шахмырза айта кетсе. Сондай жағдай болды. Сондай жағдай болды. Шахмырза. Сенесің ба? Ақшаны өзгертейікші. Иә, сен. Білмеймін, мен ондайға сенбейді екен, потому что білмеймін, ол жай ғана түс қой. Өздеріне көп алып ойбай жаңа көдікпел екен Құндызымыз да, Медетбек ағамыз да. Негізі Алладан бұрын сөйлемеу керек, олай менің түсім екен деп олай сөйлеудің қажеті жоқ. Мен мүлде ондайға сенбеймін. Жай ғана ойбай мен сондай ерекше адаммын, түсіме мынау көрді, анау көрді деп вообще сенбеймін. Вы на себя много берете просто. Алладан бұрын сөйлемеу керек. Мен айтып кетейінші, Мейірбекке, ондай жағдайлар болған, ол жаңағы аян болып түсіңе кіреді. Ол жай ғана миға келетіне ғой. Мен айтып кетсем, бір минут, менің 2019-да атам қайтыс болған, оны мен 3 ай бұрын көрген болатын түсімде. Мамам айтқан кезде, мамам айтқан, оны айтпай ақ қой деп, бірақ атама айтқан кезде, атам ой, енді көп өмір сүремін ғой деп, атаға айтқам, қаралшы, бір денсаулығы мен ақаулықтар болып жүрген шығар деген кезде, бір айдан кейін атам қаралған кезде рак болды да, одан кейін сол именно түсімдегідей мен похоронға келатқаным, соның бәрін түсімде көргенмен. Оны мамам айтады да, сен маған тура осылай айтып едің ғой, воротаны бояп тастаған деп, тураны прям түсімдегідей болды да, одан кейін прям сенем да ондай түстерге. Осыдан кейін адам қабылдайды ау бұл кісілер. Негізі Құндыз бен Аружан. Абылай бірдеме дедің ғой деймін? Иә. Аружан мен Құндыз адам қабылдайды ау осыдан кейін бақылады. Көріпкелдері бар екен, мен негізі сұрақ қойсам ба деп едім Шахмырза. Жаңа сіз тәжірибелісіз ғой енді. Ертең инстаграмда түс жорайым қымбат емес деген сияқты стористер жүр дейсің ғой. Иә. Құндызда әруақ бар Құндызда. Негізі екі сұрағым бар еді сізге деген. Түс көрем дейсіз ғой негізі. Лаураны көрдіңіз ба бұлай? Негізі түсіңізде. Лаура ана күні кірген. Кірді ма? Бір алыстап барып қайтып келгендей болды ғой. Түсімде. Кіргені дұрыс қой негізі. Бірақ енді сіз қазір тәжірибелісіз ғой негізі. Үйленіп ажырасқансыз ғой, иә? Иә. Бірақ енді Лаураны өздей болашақ жары ретінде көрдіңіз ба, бір тартылыс, бір сондай бір сезім көрдіңіз ба, бір сондай бір түсіңізде де, өмірде де деген сияқты бір отырысыңызға қарасам кәдімгідей бір ерекше отырыс, ыңғайлы отырсыз да, бір таныстық бір жақсы өрбіп жатқан сияқты көрініп тұр да бізге шыны керек. Иә, таныстық жақсы өрбіп жатыр. Бәрі шынайы деп ойлаймын енді өз басым. Өзім шынайы болғаннан кейін. Солай. Бірақ мен тікелей осы сұрақты қояйыншы, мен үндемей отыр, бірақ қайтадан тиісті дейсіздер ғой, жарайды. Айтыңызшы енді. Жоқ, негізі түс көретін адамдар енді миы тыныш емес адамдар көреді дейді ғой түсті. Сосын айтайын дегенім, жаңа алдында Лаура маған бір әңгімесін айтып қалды, еді құрбылардың бірімін ғой Лаураның. Сіз келмей жатып, енді бастапқы таныстықтан бастап сіз жаным, күнім, сұлуым, айым, жылдызым деп андай SMS-тер жазады екенсіз де. Бұл қаншалықты орынды? Таныстық басталмай тұрып ше. Білмеймін, мен үшін ол біртүрлі. Андай ше уже сразу жазып, андай жаным менің алтыным бұлақтан келген бірдеңем десе біртүрлі болып кетемін, денем тіркем кетеді. Неменеге біртүрлі екен? Еркелеткісі келеді ше. Жоқ, бұл мен Лаурада да тоже солай екен, оказывается. Мен үшін де ол сөздердің орны болу керек. Біз жұт болып жатсақ не екен? Ол сөздер мен үшін өте құнды сөздер. Лаура, ондай ұстанымдарыңды енді қаламаймын мен шынымды айтсам. Егер сен ұнатсаң жігітті, сен ол ұстанымдардан аттай өтетін айтқанын қаламаймын оны, мен ерте бастан жұп үйренбеген ау шамасы. Несі жаман деймін, наоборот, біз сол сөздерді ести алмай жүрік қой. Әділет, жаңа ғана пистолеттің дауысы бар ғой андай. Қыдыш дейтін. Сен құла, сен өлдің. Иә, солай ма? Ести алмай, біреулер зар болып жүрсе, сендер мені сенбей жүрсіңдер. Қолда бардың қадір жоқ қой, негізінде біздің қыздар Медетбек түсінбейтін сияқты, өйткені жаңағы әдемі сөздері теңеумен жаңағы жақсылықпен нетесіз ғой, еркелетіп сөйлегеніңізді түсінбейтін жатқан сияқты. Ақын жанды болғаннан, творчествоның адам болғаннан кейін мен ұйқастарға кіргізіп беремін ғой.
Сондықтан мәселені теңестіру үшін жаңағы сіз Лаураға арнаған жаңағы жылы сөздеріңізді Лаураның орнына Жаңылхан деп жазып қойыңыз. Сонда Жаңылхан да жылы сөз естіген болады, Лаура да естімеген болады. Нұрлан айтпайды ғой. Иә, мысалға енді Буш Халифа дегенде ешкім айтқан жоқ шығар деп ойлап, соны өзім ойладым. Енді ол жақсы, бірақ енді алтыным, жаным деген. Мына жерде теңеулердің, яғни мағынасы жаным, күнім дегенді жақтырмайды. Мысалы, қиярым, помидорым десең, онда ұнатады бәлкім. Ханшайымым, алтыным деп. Жоқ, сен жаңағы көкөністерді айт менің. Көкөністер. Спаржам менің деп. Негізі ондай сөздерін айтатын жаңағыда жаным, күнім деп, ол әр заттың өзінің уақыты бар, айтатын кезеңі болады да. То есть сен танысып қызға сен жаным, күнім, айым, там бірдеме деп айтсаң, ол уже бір түрлі да сөздің қадірі кетеді. Мысалға кішкене уже танысып, уже жақынырақ болған кезде, сол кезде айтсаң, уже еркелеткен ретінде, ол кезде ол орынды деп ойлаймын. Ал бастапқы жағында сразу айтқан ол орынсыз. Бұл жерде Шахмырза тарапынан симпатия болған кезде айту керек та. Енді бұл жерде ондай жоқ қой екеуінің арасында. Шахмырза Жаңылханда бар шамалы. Бірақ Нұрлан жылы сөз айтуға, Жаңылхан Нұрлан жылы сөз айтуға жаралмаған. Жоқ, Шахмырза бұл жерде Лаура еркелей алмай тұр ғой сонда да. Қазірше, бірақ сен альбини жегеннен кейін, может, жылы сөз шықпайды ona. Еркелейтін шығарсың, өйткені өзіңді еркелетуге кез келді деген сияқты ғой енді. Может, альбини жегеннен кейін еркелейтін Ерін шығарсың. кеп тұрмаса, давай. Барда альбини сатып алды, сыйла, неме маған қарап тұрсың. Сен маған мына альбиниді қазір бер деп тұрсың ғой, Өзім жеймін. Шахмырза Камила ханым, осы бар ғой, үміткерлер келген кезде қасына бір адам алып шығады ғой. Менің ойымша олай сияқты, келген үміткерге симпатия болмаса, адамнан қасына адам алып шығатын сияқты. Менің ойымша. Менің де ойымша. Солай сияқты, жігітке симпатия болмаса, қасына подругасын алып шығады. Мына жерде жігіт отырса да, бір қызбен кездесетін болса, досын алып шығады собойшы. Анор өз ойынан айтып отқан сияқты. Сен мені талай рет ертіп шыққансың, Жаңылхан. Мен астаған жоқ қасынан. Ал Нұрбол болған кезде мен хабарласқан да жоқ, телефонды алмайтын. Жаңа не деді? Нұрлан ондай сөздерді айтуға жаралған адам емес деді ме? Жаралмаған дейді ғой. Нұрлан сондай ма? Еркелете алмайсың ба сен сондай қызды? Асхат пен Жаңылхан бір-бірін жақсы түсініп отыр ғой. Жоқ, еркелете алам, еркелетем. Ой, рахмет Сима. Көп болды ма емесірім аға. Ой, рахмет десем. Жоқ. Мен өзі шайнайым ба, гүл берем бе, не істеймін? Енді өзіңіз ғой Шәке атып тұрған. Мен де бармын ғой мына жерде. Отыра берсеңіз, мен алатын едім. With an impossible amount of love дейді. Ой, Крис? Крис дейді, Камон, Крис. Мына жерде If I could add to the bottom of the poem with the impossible amount of love. Кәдімгідей поэма жазба келіпті. Иә, мына жерде жаңағыдай невозможно қазақшасы қалай айтып құрсын? Мүмкін емес. Иә, мүмкін емес махаббаттың жаңағы Түсініп отырсыз ба? Бізде крокодил ойын. Қазір енді махаббаттың жаңағыдай елестете алмайтындай үлкен бөлігімен деп тұр ғой, енді осы гүлді шексіздікпен саған сыйлап тұр екен. Мына жерде үлкен хаты бар кәдімгідей. Мына жерде Крис екенін көріп тұрмын, бірақ кім екенін көріп тұрған жоқпын. Лаураға ғой. Лаураға? Иә, Лаураға. Крис? Қызы. Шетелден жалпы таныстарың бар ма еді? Жоқ. Сөйтіп қазы жемейсің, Кристер саған қарайды сосын. Қазы жемейсің, Кристер. Не істейміз бұл гүлді? Қабылдайсың ба? Білмей тұрмын. Медетпей. Мә. Мен өзім жаңа. Do you speak English әуелі? Немного, да. Мә, оқы онда. Аударып берейін ба? Жоқ, жалпы жақсы нәрсе жазылғанын бұл жерде көріп тұрмын. Олай мен де білемін алышынша. Өте күшті нәрсе жазылған. Гүл жіберіп боқтамайтын шығарын сен. Бұл хат Лаураға арналған деп жазылған. Үлкен махаббатпен. Мадинаға деп ойладым әуелі, мысалы енді. Крис дегеннен Мадина деген шығар. Иә. Беш тағы не жазылған бұл? Там ночью бір бәле деп жазылған екен. Иә, енді бұл хат Лаураға үлкен махаббатпен арналған дейді. Сұлу. Келем деп жазбаған. Түн
түн сияқты сұлу дейді. Лаура үйретші ма? All the best of dark and bright. Саған барлық жақсылықты, ақты да, қараны да барлығын нетеді екен жаңағыдай, тілейді екен. Сенің көздерің ұнайды, көздеріңмен кездескісі келеді. Көп енді кәдімгідей өлең қылып жазған ғой мына жерде. Қолдаушыға ұқсамайды енді. Жоқ, мен мына гүлді бермеймін саған бар ғой. Не көрдің жерме? Медетбек естідің бе айтқанын? Келемтеп жазбап па дейді. Соны айтамын. Жоқ, мен негізі бүгін айтайын дегенім, Медетбекпен таныстықта тоқтатайын дегенім. Лаура мүмкін Крис деген біреу гүл жіберді және бірден кездесу тоқтатты. Нақты қабылдаймын деп айтып тұрған жоқпын, бірақ негізі жоқ, гүл болған. Мен негізі бірақ жаңағы өлеңде де көріп тұрсыздар ғой, мен негізі жалпы бүгін таныстықта тоқтатамын деп Гүлдің келетін видеоны да сондай форматта дайындап бір Крис үшін Медетбекті. Крис үшін емес, Крис, Медетбек. Шетелдің азаматы үшін қарашы. Шахмырза алдында Ерасылдың туылған күнінде де тоже туған ел, туған жер, туылған жер жоқ, Жаннұр. Туған күн. Туған күнінде Мысалы қараш, адам бар ғой, адам. Ол өзімен өзі туыла алмайды ғой, оны біреу туу керек, е? Және сол үшін біреу туғаннан кейін, біреу туды оны. Туған күн болып есептеледі. Есіңде болсын шөтініш. Осыдан кейін точно есімде алады. Жаңа Ерасылдың туған күнінде тоже гүл жіберіпті бір адам, сол адам емес па деп сұрайын деп едім ғой. Ерасылға ма? Жоқ, Лаураға сол күні. Ерасылдың туған күнінде Лаураға біреу логика қайда кетті мына жерде түсінбедім. Жоқ, мен айтам да, енді Құндыздың караокесін қайдан біледі ол адам, Лаура өзі айтпаса адресті деп айтып отырғаным ғой. Мүмкін Лаура біреуге үміт берген шығар, содан кейін келіп отқан шығар. Сондай болды ма сенде? Ол жерде ешқандай қатты ештеңе болған жоқ. Сенің туған күнде жүргеніңді ол адам қайдан біледі, өзің айтпасаң. Студияға жіберілген жоқ, Жаннұр, сайтта мекен-жай болады. Құндыздың караокесіне. Сайтта Ерасылдың туған күнінің мекен-жайы болады. Дұрыс айтасың, е. Негізі бар ғой, Лаура, сен хостелда ма сондайда тұрасың ғой, иә? Ол жақта студенттер, әртүрлі адамдар тұрады негізі, әртүрлі ұлттар тұрады. Мысалы Крис. Мысалы Крис. Мен ойлап тұрмын, Крис деген сені көршің ба, біреу ма деген ғой. Жарайды, көршісі болса, мейлі. Ерасылдың туған күні қай жерде өтетінін қайдан біледі? Сол қызық болып тұр маған. Маған да қызық болып тұр. Сөйлесіп жүрген жоқсың ба сырттай дегенде ғой. Сонда сен Медетбекті Крис үшін жіберіп жатсың ба? Шахмырза, мен ол үшін жіберіп жоқ, мен жаңадан бері видео көрсеткен кезде сіз өзіңіз де сезіп отырсыз. Қошет түпіршіп кеттің ғана Кристан, ағылшынша сөздерді оқы. Жақсы бірдеме жазыпты дейді. Мә, Медетбек не айтасың? Айтшы бірдеме. Айтайын енді. Қанша арнау босқа кетті. Мен осындай жағдайды негіз сезгем. Түсінде көрмесем де, бұлай сезгем. Сол үшін бүгін домырамды әкелген жоқпын. Егер өз айтпаса, мен өзімде танысқымды негіз тоқтатуды бүгін ойластап келген едім. Өйткені бұл қыздың шетел азаматына, шетелге көп қызығатындығын байқағанмын негізінде. Бұл жерде просто сізді сыйламай отыр да, негізі Лаура. Бұл негізі гүлдіші қандай да Криста жіберген жоқ, өзі жіберіп, өз-өзіне әкеп отқан гүл сияқты олай емес. Айтайын деп жатыр ғой, түсінде көрген ол кісіні. Айтайын деп жатыр. Лаура, негізі сен бір адамды күтіп жүрген сияқтысың. Ана жыл шынымен де көрдік қой, мұнандай букет келді ғой. Сонда мен айтқам, қайдан ол адресті біледі? Караокенің, заведенияның адресін қайдан білген? Сонда біреумен может сөйлесіп жүрсің ба? Жоқ, ешкіммен сөйлесіп күтіп жүрсің ба біреуді? Ешкімді күтіп жүрген жоқ. Ол бізде ешқандай хат болған жоқ па? Болған жоқ. Түсін естейік та, не көргенін, үміткердің. Және Кристің хатын қабылдадың, түсіндім. Жоқ, жалпы оқуайын, жақлап түсініп алайын деген да концерт. Шахмырза, гүлді қолына беріп қойыңызшы, сөз өзгеретін сияқты. Сосын маған айтып жатыр ғой, мына жақта бәрі караокенің адресін қайдан біледі деп. Бәрі отметка жасаса, Құндыз өзінің страницасында отметка жасап жүреді, бірге отырған тамақ. Содан кейін енді сол страницаға кіріп қарайсыз, Кристің көзі ашық, көкірегі ояу жігіт сияқты. Баласын Мадина, естіп жатсың ба? Біз ешқайсымыз жасаған жоқпыз, ұмытып кеттік. Құндызда бар ғой, Құндызда. Отметка вообще Құндыз жасаған өзіне салып жүреді ғой, дұрыс па? Мен ойлаймын да, мысалы, Крис келетін болса да, Кристің діні басқа деп ойлаймын негізі. Өйткені атының өзі айтып тұр, иә? Кристің діні христиан діні шығар, кім біледі? Керемет логика жұмысы. Оған қалай қарайсың?
және Крис келе ме деп тыпыршып отыр қызымыз. Жалпы қалай қарайсыз? Крис келіп Лаураны алып кету керек пе? Бұл дұрыс па жалпы? Жоқ, әлде қазақтың қызы қазақтың жігітіне бұйырғаны дұрыс па? Сіздің пікіріңіз қандай? Жарнамадан кейін алыстамаңыз.